Аллаха шүкір. Айдар Файзрахмановның пәншешәмбе иртәсі Сырқауханада башланды. Татарстанның халық артистына 66 еш. Антитәншіклері әлі көп болғанға спутник лайт қодатырға болған. Сақланғанны Аллах тәғілі сақлаған. Айдар Файзрахманов білен бірге ансамбльдегі 8 қызметтәші де прививка ясатты. Кімдір спутник ви, кімдір спутник лайт насайлы. Тегішер башлаған тарақ бетінде әзірек құрқыбырақта тұрды вакциналар ясатырға. Қазірмен статистикаларында қорап тұрабыз бетінде өлішілер арасында, шерлеушілер арасында ешілер де көп. Хәм негізде барысы да мен әші вакцина ясатпаған кішілер. Әлбәтті мен ғайләді біктен ішінде вакциналар ясатылған. Мен қалған едім енді. Әтелер, әнелер барсы да ясаттылар. Айдар Файзрахманов жетекілеген Дәулет фольклор музыкасы ансамблінде коллективнің ортасы прививка ясатқан енді. Бізге Россия көлемінде де шығарға керек. Олайғана да түгіл, мына бізге тәқдим болды, қазір шет елге, шет жерге шығарға. Бұл вазғиетте коронавирус уақытында бізді біреуден де шығармайшақ. Шуның үшін, әгер де енді біз тілейбіз екен, өзіміздің милли сәнғатымызды, өзіміздің жырларымызды, мұңнарымызды шет елдерде де яңғыратырға, бізге әлбетте байбірге әзір болуға тиіс. Сенде шулай сағына қалсам. Театрларда да сезон башланды. Сенчурин театрында Рамил білен Сәкен Әминхановлар спектакль әзірләне. Бірінші дозасын 8 июнде ясатқанлар. Икіншісін 28 июнде ясаттық. Ясатқаннан соң өзімізді біз нашар хис етмедік деп айтам. Біріншісінде бүтінлей деген симптомдар болмады. Шығуресіз керек ме ол ясаттыға прививка? Мен ойлаймын керектір. Керектір. Профилактика үшін ол. Театр директоры өзі енді үш топқыр қодатқан. Бұл отнадағына ревакцинация өзі. Біздің коллективта хәр жиылыш эпидемиологик вазлиетіне барлаудан башлана дей ол. Театр труппысының үштен бірі прививкала. Нен деген әмін тарихны көтеріп қарағыз. Бүтінісінде вакцинация біле шыққанлар. Хәм менә бигрәк тә шундый кеше күп җыела торган театрда олылар куркып йөрмәсеннәр иде. Иң беренче очракта алар вакцинация узарга тиеш. Бик каты авырдым, реанимацияларга эләктем. Хәм врачлар әйттеләр, әгәр дә вакцина кабул итмәсәгез, сез инде бу дөньяда болмасқа тиешедегіз деп әйттіләр. Татарстанның халық шағиры Ринат Харис шоқ қына исән қолдым ди. Коронавирустан вакцинаны ол иҗатташ дуслары белән ел башында ясатып куя. 4 айдан соң ауырған кешеләр янында булырга туры килде. Шуңа коронавирус иярды ди. Хатыны җиңел кичерә. Өлкәннәргә бигрәк тә кирәк. Менә минем белән университет хастаханәсендә өлкәннәр дә яттылар. Алар кайберләре вакцина кабул итмәгәннәр иде. Алар ғажайып дәрәҗәдә ауыр кишерділер. Вакцина қабыл иткәннәр, онда мин идем, тәм тағым бір-екі кіші бар иде, алар чағыштырмаша жиңілірәк кишерділер. Хәм барыбызда исән қалдық. Біз бір 30-лап кіші бардық, онда менім ижаттаж дусларымда, резеда хияр олды, менім туғандарым, театрдағы коллегаларым біргәләп бардық. Хәм ясатқанымызға бір дәу кілмейбіз. Венера Ганиева апрель айында эпивак корона қодаты. Хәзір солқын тисе де ауруға берішмем. Мен мұны вакцины нәтижесі деп соным дей. Бізді бір дәмлік бұларға тиеш. Шонды девиз «Один за всех» и «Все за одного». Мен шул вақыттағына біз бұл ауруын жеңешек біз. Енді 20 елден артық врач болып үшілей тұрған яқын кішім, ол ялварып бар сұры елсия ясаттырға керек бір құрқаныш бет деп. Нешегенде мен айтам, мен оңа шанмайм, башқаларға шанам, бұл дұрыс қал түгіл. Менім түркімде де кішілер көп, араларында ұлы кішілер де бар. Мен бір кімді де үгітләмейм, хәр кімнің өзінің шәксен іші, ләкен мен, менім концерт директорым хан, менім түркім, біз барабыз дүшәмбе прививка ясатырға. Эпидемиологик вазгыятка карап сәнгать әһелләре сакланырга тырыша, тормыш дәвам итәргә тиеш, ә ул туктап тормасын өчен бүген коллектив иммунитет кирәк диләр. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.